Мен Тілебердиева Альфия, 431 топ, жалпы медицина факультеті. Қазір мен жүрек аскультация техникасын жүргіземін. Жалпы жүрек аскультациясы кезінде науқас тік тұрған қалыпта отырып, оң немесе сол қырмен жатуына болады. Және де науқастың үстіңгі киімін бел аймағына дейін шешуін сұраймын. Жүрек аскультация бірінші нүктесін анықтау үшін біріншіден біз жүрек түрткісін анықтаймыз. Бұл 5-ші қабырға аралықта, бұғана орта сызығы бойында орналасқан. Біз бұнда металл қақпақша нүктесін тыңдаймыз. Біріншіден анығырақ, екіншіден әлсіз. Екінші нүктесі бұл оң жақта, екінші қабырға аралық төс қырында орналасқан. Біз бұл жерде қолқы қақпақша нүктесін тыңдаймыз. Бұнда біріншіден әлсіздеу, екіншіден анығырақ. Үшінші нүктесі екінші нүктесіне қарама-қарсы сол жақта, екінші қабырға аралық төс қырында орналасқан. Біз бұл жерде өкпе сабағы нүктесін тыңдаймыз. Мұнда бірінші тон әлсіздеу, екінші тон анығырақ. Төртінші нүктесі бұл семсер тәрізді өсінің негізінде орналасқан, яғни 5-ші қабырға бойында. Біз бұнда жарма қақпақша нүктесін тыңдаймыз. Сол жағын және де оң жағын. Бұнда бірінші тон анық, екінші тон әлсіздеу. 5-ші нүктесі бұл сол жақта, 3-ші, 4-ші қабырға аралық төс қырында орналасқан. Біз мұнда қосымша қолқа нүктесін немесе Боткин-Эрб нүктесін тыңдаймыз. Бірінші және екінші тон бірдей. Енді жүрек жиырылу жиілігін анықтау. Бұнда біз науқастың екі қолын алып, пульсін анықтап, біріншіден синхрондығын анықтаймыз. Он секундтың ішінде 15 рет соққы, яғни 1 минут ішінде 90 рет. Енді қорытындылай келе, жүрек аскультациясының ритмдары дұрыс, тондары анық, патология шым естілмейді. Жүрек жиырылу жиілігі минутына 90 рет.